жалпы әйел кісілердің құрметіне деп айтайын. Өйткені конкурстың аты кулинарный бой деп аталады. Яғни біздің аруларымыз, аналарымыз үйде қаншалықты тамақ істейді, соны қазір байқайтын боламыз. Ендеше баршамыздың назарымыз тойымыздың төріндегі LED экранда болсын. Міне, кулинарный бой деп тұр. Мен сіздерге конкурстың шартын түсіндіріп кетейін. Қазір баршаларыңыздың құрметтеріңізге әртүрлі көкөністер мен жемістердің рецепті беріледі. Содан құрастырып қандай тағам немесе салат істеуге болады, соны тапсаңыздар болды. Сіздерге арнайы призіміз бар. Ендеше алғашқы рецепті ұсынайық, жемістерді қанеке. Мынадан қандай тағам істеуге болады? Манты. Пельмен деді мына кісі. Жауабын көрейік. Пельмен, келіңіз. Дұрыс. Приз. Өте дұрыс. Пельмен. Құтты болсын. Рахмет. Келесі картина. Баршамыз назарыңыз. Но не деп істеуге болады? Қараңыздар. Борщ деп кім айтты бірінші? Мына кісі айтты. Жауабын көрейік. Дұрыс, келіңіз. Борщ. Өте дұрыс. Борщ. Құтты болсын. Келесі картина. Мындан не істеуге болады? Пирог. Неме дейді? Блины дейді? Форс? Форс дейді. Айтамыз. Бетховен дейді? Завтрак? Жоқ. Омлет кім айтты? Омлет деп кім айтты? Сіз айттыңыз ба? Келіңіз. Дұрыс. Омлет. Қошемет. Приз. Ағама. Дұрыс айтып жатыр. Омлет. Рахмет. Келесі картина. Мындан не істеуге болады? Қандай? Дұрыс. Макароны по-флотски. Келіңіз әпке. Өте дұрыс. Маған бере салыңыз. Келіңіз. Дұрыс. Макароны по-флотски. Құтты болсын. Тамақ істейтіндер айтып жатыр, тамақ істейтіндер үндемей отыр. Келесі картина. Мындан не істеуге болады? Пицца. Кім айтты бірінші? Сіз айттыңыз. Дұрыс. Пицца. Приз. Келіңіз. Пицца. Құтты болсын. Өте дұрыс. Келесі картина. Мындан не істеуге болады? Булочка дейді. Яблочный пирог дейді. Бургер. Шарлотка. Жауабы? Дұрыс. Шарлотка. Келіңіз әпке. Молодец. Шарлотка. Приз. Шарлотка. Өте дұрыс. Құтты болсын. Келесі картина. Мындан не істеуге болады? Салат, әрине салат екенін білем, бірақ қандай салат? Цезарь. Дұрыс. Келіңіз. Қошемет. Рахмет. Келесі картина. Мынадан қандай тағам істеуге болады? Рассольник дейді. Солянка деді. Жауабы? Дұрыс. Келіңіз. Солянка. Қошемет. Солянка. Ер азаматтар тауып атыр. Ятай. Келіңіз. Дұрыс. Рахмет. Рахмет. Келесі картина. Мынадан қандай тағам істеуге болады? Мясной? Пачуба дейді. Винегрет дейді. Жауабын көрейік. Дұрыс. Винегрет. Келіңіз. Дұрыс. Келіңіз әпке. Винегрет. Өте дұрыс. Рахмет. Біздің бала күніміздегі ең сүйіп жейтін салаттар. Келесі картина. Мындан не істеуге болады? Студенческий тамақ деді. Келіңіз. Дұрыс. Қошемет. Приз. Студенческий тамақ. Өте дұрыс. Құтты болсын.
Рахмет. Студенттердің завтрагы да, обедте ужин да осы ғой. Студент болған кісілер біледі, жақсы біледі. Енді сіздерге жалпылама сұрақ. Кім дұрыс жауап береді, соған приз бар. Алғашқы сұрақ, жақсылап тыңдаймыз. Қандай ат шөп жемейді? Қандай ат? Маладес, шахматтағы ат дұрыс айтты. Ана кісіге беріңіз. Шахматтағы ат шөп жемейді, дұрыс. Келесі сұрақ. 80-дегі апам қай кезде қыз болады? Төркініне барғанда кім айтты? Дұрыс, келіңіз. Төркініне барғанда. Амазонка өзенінде крокодилдің неше түрі өмір сүреді? Бір? Амазонка өзенінде крокодилдің неше түрі өмір сүреді? Ау? Неге өмір сүрмейді? Крокодилдердің атасы Амазонкада ғой әпке. Амазонка өзенінде крокодилдің неше түрі өмір сүреді? Неге болмайды? Амазонка өзенінде крокодилдар. Жоқ, дұрыс емес. Кім айтады? Амазонка өзенінде неше түрі бар? Дұрыс, екі түрі. Қандай? Ұрғашы еркек дейді. Маладес, дұрыс, келіңіз. Қошемет, приз. Маладес. Рахмет. Бәрекелді. Осымен біздің конкурсымыз өз мәресіне жетті, бірақ алдыда осындай тамаша ойындар бар. Дұрыстап ат салысқан кісілерге арнайы осындай тамаша приздарымыз бар ағайын. Сондықтан да қапы қалмаңыздар, ат салысып отырыңыздар.